Сәлем, достар. Бүгін біз деген мен досыммен ойнап отырмын. Оның аты Қайсар мен Нұрислам. Я қумаш шешімді. Короче, біз деген бүгін ультиматумда адамдардың бастарына. Мен досым да видео түсіріп жатыр. Короче, контентті екі аккаунттан да көресіздер. Давай, я сразу досым телефонына досым. А, Басқа хорош, молодец. Мен қолым қатты қатады да. И сосын дұрыс ойнай алмайды. Өліп қалдым. Мен ойнаймын бұл қазір. Я қазір мен орныма досым ойнайды, ол да тупой. Я. Себебі ол өзі өзіне я деді. Я. Сөйтіп тек қана өзіне я дейді. Тек қана. Ат Санжар, братан. Хорош. Лайк қоямыз оған. Сосын мынаны да қосып қоямыз. Біз атак ұттық бірінші раундты. Атак біз мықты адамбыз. Атак. Достар, қолым Енді мен досым. Ау, вот все. Уже бір минут болды. Шапалақ көтені. Ей, шынында. Ауырсың ба сен? Видео түсіріп жатыр. Толтырып ал. Қапаға толтырамын, менде камера Оны емес. төрт қыз ғой. Мә, Деген саған. досым бәрін ұтып кеткен кезде мынау деген бала вообще ешкімнен ұтылмайды. Мен зажимщикпін. Бір адам ұттым, сен бір адам ұттың. Короче говоря, жетеміз енді. Так, таңда, Дикл таңда, АК-47 таңда, Драваш таңда болып кетті. Кеше мен осыны та таңдай бердім осыларды да. Мен де таңдадым десің. Айта бересің, нені таңда, мынаны таңда. АК-47 кайф қой, е. Сол ака мен кеше мен бастады бере бердім. Достар, Айтшы, енді Дикл, Диклмен басқа. Иә, екеуміз бердік қой да. Эм, Ева бірінші. Хорош, басқа берді. Ернар ма? Ернар ма? Ернар ма? Басқа. Көрдіңіз біреу өлтірсең де өліп қала береміз. Себебі мықты адам мықты адам өлмейді деп ойламаңыз. Мықты адам любой кезде өзімен өзі өліп қалуы мүмкін. Хорош! Көрдіңіз ба? Басқа! Достар, менің атым Нұрислам. Шынында, Ислам мен. Ойнас дұрыстап. Иә, иә. АК-47 алшы. Бастарына бір беріп көтке. Кит, кит, кит. Дальше. Тат, тат, Басқа біреу атып жібереді қазір бүйтіп отырғанда. Ё-ма. Блять. Сөйлеп отырыңызшы, достарым. Достарым, мені қолдап қойын. Ә, сенің достарың жоқ мына жақта. Ол біздің достарымыз тек. Нормально ойнашы. Менде тек қана үш ақ подписчик, сенде сенде 1900. Сен ұта бермеші. 1900. Менде 1960 подписчик. Мына видеода бәрі тіркеліп, лайк басып кетіңіз. Баспай ақ қойыңыз. Так, ол досым просто баса салмайды. Ә, вот там, короче. Міне, анау біздің зажимщиктеріміз. Ә, достар, мен үш ақ подписчик тіркеліп лайк басып кетейікші. По-любому біз оларды ұтып кетеміз. Абаймен басқа. Просмотр көп жинақшы, достар, достар. Пакет, пакет айтып беремін. Білесіз бе, носфф денеге 999 береді. Ема. Достар, білмесеңіздер, біз далада отыр, қолым қатып отыр. Менің де. Қумаш. Мен телефон үйде қалып қойды, ойнайын деп күшім. Не дейді, мен коврик түсірмеймін. Әдемі түретін еді. Мына үшеуміз не анау бүйтіп отырады ойнайын десек, бір досымыз ми жасамайды. Соткасын алып кетті. Біз оған соткаңды ұмытпа, әлде ұмытасың, әлде ұмытпасаң ұмытпайсың. Сен ұмытатын адамсың. Ё-моё, не істейміз енді? Ема, басыңа қойдым. Басыма ұшып жіберді, көрдіңіз бе? Мынау ойнамай. Телефонды ауыстырайықшы, телефонды. Мен телефон, мына телефон күшті ойнаймын. Андар болмайды. Себебі болмайды. Ол мен соткам. Мен видео түсіріп жатырмын. Кешіріңіз, ол мен просто досым ми жасамайды. Мына досым, мына досым сияқты. Досым екеуі аға. А мен де ағам олар. Қара мына жақтан кіреді. Болды. Қазір мен Мына жақта өліп оларға қалмасын. Басына ет анау. Қымылдап жүрші секіріп. Бір орында тұрмай секіріп. Хорош. Ма. Хочу өлтірді, авто хочу өлтірді. Шынында. Ә, тағы да адам бар ма? Мен бітті ма? Абымды алды, алшы басыма. Ё-моё, бір қолым қатып отыр ғой. Басына ет ана қазір сөйтіп тұрғанда нормально қымылдап жүрші. Айттым мен, бля, отыршы. Жүгір, ұш, қаш. Қара, по-любому ұтамын оны. Татты. Қалды, Досым перезарядка ғой. Е, не сен қолданып жатыр, күте тұрсың ғой, нормально ғой. Керек кезде қолданасың да. Е, шығып кетші қазір сен зона зона келеді мына жақта. Жүгір, жүгір. Әне мен Ана жаттым, зона қараңдар. келеді. Бүйтіп дайын тұр, ана Әне мен жаттым. Көрінсіздік. Ұтып қаласың, бер. Ей, М4-пен ұтқан сіз. Хорош, нормально. Е, сонда біз видео түсіріп жатқан шығармыз жалпы, е. Осылай мен 6 кило өлшедім, ал досым 5 кило өлшеді. Қандай енді не анау, енді Нұрсұлтан кило ауыстырасың ба сен жағын. Е, ультимат ойнайықшы. Квадратный қош. Ай, қазір біз квадратинг ойнаймыз. Миши, готов все. Атаның басы. Е, Сен досым көріп отырасың өзі. Ал. Сендер неге сот түсесіңдер, боқтайсыңдар? Ви, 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 ви. Достар, өте айтамын, мен достарым боқтамайды, өйткені олар сабақ бесте оқиды. Мен болсам екі оқимын. Е, шынында олар ше. Сен ғой бесте оқисың ғой, бесте оқисың. Досым, априкосым. Көтіне Жедім. басталмайды, сосын бүйтемін. Е, көтермен бір зат ашып алайын. Не ма, 5 теңге түскен ғой. Досыма бір ящикте 5 теңге түсті. Көп да, айтыңшы, 5 теңге көп. Нақты ана қыздарский заттар не керек комнатадан. Давайте сізге бір математика айтайын. Бірге бір, бір. Онға он неше? Жиырма. 5 секунд беремін. Бір. Жиырма. Тоғыз тоғыз неше? Бір. 81. Тоғыз сегіз неше? Бір, екі, үш, төрт. 72. Сен болады сен. Айт, айт, айт. 72. Шынымен де 72 болады екен ғой. Ал сіз білдіңіз ба? Білсеңіз лайк басып кетіңіз. Және комментарий жазып кетіңіз. Королевка, а, не Және сол жаққа ID жазып кетіңіз. Битва ойнайықшы. Ультимат ойнаймыз сол сен ары. Айттым ғой сен ультимат тез атыямыз. Сүйеміз мықтымыз. Ақош хорош. Ақош хорош. Есті, менің бір досымның ағасының аты Рахмет. Сосын ойладым, ол Рахметке, Рахмет дей ма, бірдеңе алып келсе. Мен айтамын жоқ сондай. Вообще менің досым жоқ. Рахмет айтшы оған, саған бір зат береді ғой. Рахмет ағай, рахмет дейсің ба? Комментарийға жазып кетіңіз. Және кімге мына видео ұнады? Конечно же, конечно. Дима, достар басын айырдым ғой мен ананы қалай? Мә, жат, ұйықтат, тыш. Яма. Абайлаңыз, ана мықты ойнайтын адам по-любому. Санжарка екеуміз ауыстырамыз ғой. Яма. Атшы. Ла, достар. Әкелмей ойнаймын ғой. Қол қап. Перезарядка жасай. Болды, ұтып тастадық. Енді ана жаққа жүгіремін. Білесіз ба мына адамды? Скибиди доп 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 ес ес. Скибиди доп доп. Достар, қаби ұтамын. Давай нормально ойнай. Короче, мен досым, бір досыма басқа соткасын жоқ. Сосын ана ұтайын деп жатыр. Себебі ұтайын деп жатыр. Ұтпаса ұта алмайды, ұтса ұта алады. Себебі ұтса любой адам ұта алады. Е, қаяқтан атты ана? Артымыздан атты. Стенканы қоямыз. Ислам не істеп жүрсің? Атшы адамдар. Тауым жүрмін ғой. Тауып көттерін айырып. Ана көрдіңіз ба? Мықты Ей, ойнап оқтан аш, оқтан аш. Наурыз басталды. Көрдіңіз ба, ана ойнап білмейді досым. Мына қыз мықты ғой шешең. Ей! Боқтамашы десек. Басын жасамайды кесіңіз. Аузың. I will dance, dance. Білесіз ба, анау соқпа Dance, дегенге, бірақ мен dance, айттым ана соқпа. Dance, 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 boom, hey, hey. Ана қара, ана қара, қараңдар не істейді. Е, ма, қайсар. Ношофымен айырмадың ғой вообще. Айырмадың ғой дегенім ғой. Айырмадың ғой деппін ғой. Хорош. Неге 749 әлде 999 берді? Ал басқа 5000 бірдеңе береді. Соны білесіз бе? 5000 емес, 2000 ба береді шығар. 5000 береді басқа ол. Берік көрдің ба, не сен? Қанша берік көрдім, мықты ойнаймын ғой. Көрдің ба, мен донатермін ғой еще. Қазақтар есте көрсіңдер. Мен сияқты донат салмай, келесі күні 9-ға тоғанда салу керек қой. Мен 9-ға. Қайсар, давай, делай, делай. Блин, ұттым мен біреу. Ана шөп, Достар, достар. ана шөп мықты. Достар деген сөзді неше рет айттым, ё-моё. Достар, а, ой, ё-моё. Достар, короче, ғой, мен досымда 1963 камеде үш ақ подписчик, атақты үш ақ подписчигі бар, мықтымын мен. Қай атып отырсың, Қайсар? Е, мен просто досым ғой ана, сосын оны өлтіріп жатқан жоқпын. Санжар, бір адам ұттым. Ұтып қалдық бірақ. Бері Санжарға. Мә, досым. Досым бері абрикосин. Кет, садик. Дегенмен Садикке барып ойнасақ, Wi-Fi ұстамай қалады. Достар, мынау деген бар ғой, садикте, балабақшада ойнайды. Ой, ё-моё, телефон не істеді, не? Құладым ба, сындым ба? А, екі адам аяқта атып жатыр маған. Бұл телефон күшті болып қалды ғой. Молодец құлағанына. Телефон әдемі болып қалды ғой, е, ман. Маған бері құлату керек еді ғой онда, е. Түсін ба, е? Досым, абай. Атты. Мен қалай? 16 қылып қалды ғой мынаны. Анан да 16 қылып шығарды ғой. Сонда неше? 32 қылып шығарды ғой екеуінің де. Екі де 16 қылып қалды. Енді 16 16 қосқанда 32 ғой. Сен айттың ба, қос, екеуін қоссаң неше етеді? Мен айтқан жоқпын. 8 болады. Ана екеуі мен ана ана жаққа кетті. По-любому. Садикке ананы өлтірсек, басында бері бері. Мен ойнап жатырмын. Достар, түнде видео шығуы да мүмкін. Өйткені біз деген Күн, біз 24 сағатына 10 видеодай салайын ғой мен. Ой, Көрді ана мықты нетін адамдар. Тағы да білет ойнайын. Золото екі Қасарен алды. сен ойнайын. Платина. Неге сен екеуінің нелерін үлкен, мен кішкентай күшті. Е, успел, выбегать алдым мен, короче. Ой, қоймашы, Санжар. Ана маған видео саған шығып кеткен ғой. Ұтылма, Санжар, давай. Хорош, басқа. Ё-моё, Ана шлем, кетіп қалды, жабылайық. шлем тиіп құлады ғой. Ана сен Хорош. ойласа, сен оны өлтірдім десің, мен өлтірмей тұрмын ба просто. Хорош, Қайсар, хорош. Иә, мен хорошпын. Біраз сабақ оқу керек. Қызы, достарым, лайк басып кетіңіз, тіркеліп. Апай мен аға, Сіз білмейсіз, мен сіз ағайлар, апайлар, мен сіздерге қазір мәтінімді жіберемін, сосын соны маған көшіріп жазып беріңізші. Сондай. Ол үшін мен аккаунтыма кірулер. Нарым, нарым. Достар, мен ойнап беріп отырмын. Сен давай айта. Нормально ойнасайшы адам сияқты. Қайсар, делай. Хорош. Ата көрдіңіз бе, біз камбэк жасаймыз, төртке төрт жатыр. Камбэк, камбэк. Біз камбэктің короліміз ғой. Жаңа біз ұтылып жатқан едік, достар, қазір ұтамыз. Төртке төрт. Мен бір ақ затпен ақ ұта аламын ғой тек. Оның аты. Аты болып болмайды. Мен нош. Ака! А, ака ұрдың ғой. Ей! Ей! Катя, оның досың бар қаласың, ақыламашы досың. Біреуі нок. Қайсар, Қайсар. Достар, білесіздер ма, ана не нош шофы деген бір бір рет атсаңыз, ол оның денесіне 79 99-дан береді. 999 береді, ал 192. астына атса 749 береді. Алла-ла-ла-ла-ла. Қайда деп ойлайсыздар, достарым? Түсінбей жатырмын ана қақта жүргенін. Ане жүр ғой. Мен қорықтым. Уа. Беске төрт ұтып қалдық, достар. Мына видео кімге ұнады, лайк басып, тіркеліп кетіңіз. Ал Және енді комментарий жазып бәріне сау болыңыздар.